Ey, video montaj болды ма? Нұрасыл, Нұрасыл. Не болды, кім шақырып жатыр? Қай житель? Ей, не болды, житель? Е, Нұрасыл, менің үйімнің төбесінде бірдеңе пычырлап жатыр, көрмей аласың ба? Анау газ құбыры жарылып кеткен сияқты. Е, тоқташы, житель, сенің мынау еді ғой, ә? Қан, қан, көрейін. Мынау ма газ құбырың? Иә, қазір көріп беретін болам. Күте тұр, үйден заттарымды алып шығайын, житель. Все, все, мақұл. Қазір затта бірден күте тұр, житель, видео бастап. Хейо, барлықтарыңызға ей, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Нұрасыл KZ. Қалайсыздар? Бүгін бізде, ей, бағана көрген шығарсыздар, анау жительдің газ құбыры жарылып кетті. Ал сіздер видео басталмай тұрып арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ал біз видеоға кеттік. Короче, соны жөндеуге зат баттарымды алып шығуға келіп жатырмын. Қан, житель, көрсетші, жүр, көрсетші, житель. Ей, житель, көрсетші деймін. Все, все, көрсетемін ғой қазір. Жүр, кеттік, житель. Қазір мен, қазір оған бойым жетпейді екен, мына жақтан жер алып ала салайын. Короче, житель, мынау ғой сенің газ құбырың, иә? Болды, болды, қазір алып жөндеп беремін. Опа, бойым. Ух, житель, болды, жөндеп болдым. Баршы, бір көр, тықырламай қалды ма, көрші. Е, житель, болды, жерді алып істеп бердім саған. Е, все, все, мақұл, бұрыламай қалды, Нұрасыл. Кете бер, бар, болды. Е, болды ма? Болды. Ебать, мынау тұрғанды көре отырайын, көріп алайыншы. А, Нұрасыл, Нұрасыл. Ей, ей, житель, ана жақта не болып жатыр? Гүрілдеген дауыс шығып кетті че-то. Ей, не болды, житель? Е, Нұрасыл, сен болды дегенің қан, мынау одан бетер бұрылып кетті ғой. Қой, житель, қан. Гүрррр. Ойбай, жаман гүрілдеп жатыр мынау. Ей, тез, тез, мен бірдеңке қылмасам болмайды мынаған. Қан, ішін тексеремін қазір. Қалай, қалай, мынау мен жөндеген сияқты едім, житель. Дұрыс жөндемеген сияқты. Мен жөндедім дұрыс негізі. Нұрасыл, дұрыс жөндемедің ау. Ей, дұрыс жөндедім негізі, бұрадым ғой андайын. Житель, сен сол жақта үйіңде күте тұр онда мені. Ой, ебать. О май гад, мынау немене, житель? Үйіңнің үстіне кім қойып тастаған мұндай бәле? Қане, ашып көрейін. Е, мынау не, танкі ма? Ебать, житель, шығасың ба, походу? Житель, шықсай. Күте тұр, Нұрасыл, баратым. Босай, житель, ей, бері кел деймін. Ау, шт, шт, қарасай, мынау мысық не істеп жүр? Ай, шығып шақырайын ба сені енді, шығып түсіп деген. Қане анау, житель, ары тұршы сен. Ей, житель, шықсай, жүр, жүр дедім. Қол бар дедім, житель, саған. Қайсысың ол? Мынау үй кімдікі? Босай, шықсай, житель, керек ба саған үй өзі? Жүр, шық, тез шықсай, житель. Жедел, бірдеңе айтайыншы, тоқтасай, қайға кетіп баратсың? Короче, үйіңнің үстіне кім танкі қойып кеткен? Е, білмеймін, Нұрасыл. Е, жүріп көрсей. Қазір, күте тұр. Короче, үйіңнің жағдайы осы, житель, әне. Сенің кесіріңнен мен түсе салдым. Қазір сен шығып көресің ба өзің? Иә, иә, сөйтейінші. Күте тұр, житель. Қайға кетіп қалдың, е? Мен, короче, танкінің мынау жағына келіп тұрам. Мынау танк, ебать, танк қой. Берге, житель, шығасың ба? Қазір, күте тұр. Е, короче, житель, көрдің ба? Е, мә, Нұрасыл, бұл танк машин. Е, әрине, кім тығып кеткен екен сенің үйіңе бұны, а? Иә, иә, танк ғой мынау, қатты жаман ғой. Кім тықты екен? Е, сен көре бер, мен қазір түсейінші, анау суға секіріп көрейінші. Хоп. Ай, ай, ебать, грядкам бұзылып кетті. Е, житель, сен, ей, мен, ей, сен полицияға звондай берші. Е, Нұрасыл, полиция алмай жатыр. Қумашы, полиция алмай жатқаны несі? Қазір, күте тұр. Сенің телефоның бар ма? Менікі бар, бірақ сен звон, ей, тоқта, житель, қазір азан премиясын жазармын. Короче, житель, а телефоның бар ма? Иә, иә, әрине, бар. Онда саған нөмірін айтайын, сен жазшы. Андай бір алады, сондай големдер бар екі, сондай осындай нені алып беретін екі дәу голем жібереді бір адам. Тез, тез айтшы. 202, ей, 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 ой, ойнайтамын, прикол, прикол, 707 миллиард миллион доллар. Е, бес, е, бес, ай, ойнамай айтшы. Безір. Ей, қазір айтармын. 771 жаздым, жаздың ба деген, 771. Жаздым. 153. Жаздым. 91 37. Жаздым. Короче, звондап жатыр, тыныш тұр, алды. Алло, бұл Нұралы, 12-, 13 деревняда менің үйімнің үстіне танк тұрып қалып еді, соны ала аласыздар ма? Бұл анау, ала аласыздар ма соны? Иә, иә, әрине, ала аламыз. Сіз анау Нұрасыл деген бір, сіздердің ауылдарыңызда Нұрасыл деген үй құрып тұра ма? Иә, иә, тұрады. А, болды, қазір екі голем жібереміз. Болды ма, житель? Иә, иә, Нұрасыл, сенің арқаңда болды. Болды онда, житель, кейін екі голем келетін болатын шығар, иә. Анау бірақ танкіні айтамын да, кім тығып кеткен екен сенің үйіңе? Мен қазір грядкамды бір екі дұрыстап жіберейін енді. Бірінші қатарын ақ дұрыстап, дұрыстап тастайын. Жителька, енді големдер келгенше күте тұр енді. Иә, иә, әрине, күтемін. Тез, тез егіп тастайын, алады, короче. Житель, сен сонда тұра бересің ба? Е, жоқ, қазір түсемін големдер келген соң. Екі голем үш келе жатқан шығар. Мен оған дейін мынау грядкамды жинап тастайын. Азанда жинамадым. Сенің мәселеңмен боламын деп. Достар, короче, арнаға жазып кетіңіздер. Арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Комментарияға шы мен өзімнің досымды экстремалды түрде тонап кетейін ба? Арнаға айтып кетіңіздер, тонады. Тез алайыншы мынау грядка енді. Біраз жөндеп жібермесем, малын шығарып. Нұрасыл, големдер келе жатқан сияқты. Дәу. А, болды, келсе болды ғой, қазір күтеді. Мен грядкамды аяқтап тастасам болды. Ей, кет бар, ей. Өздеріңнің грядкаларыңды жинаңдар. Короче, мен житель видеомды аяқтап тастайын, қазір күте тұр. Осы мыналарды егіп болған. Кет, мен қазір жедел үйіме барып аяқтап, осы жақта да аяқтап тастайыншы видеоны. Сіздермен болған мен, Нұрасыл. Видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Бүгін осындай видео болды. Видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазыңыздар, достар. Ал біз келесі видеода жолыққанша.